Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, қайырлы қонақтар. Бүгін Қазақстан Жазушылар Академиясының төрінде өтіп отырған ақындардың астанасы Алматы атты ақынмен кездесуге қош келдіңіздер. Ендеше көпшілік шығармашылық кешімізді бастайық. Алдымен қадірлі қонағымызбен таныс болсақ. Ержан Жұмабекұлы, белгілі доктор, ақын, әнші, сазгер, Қазақстан Жастар одағы Серпер сыйлығының иегері, Қазақстан Жазушылар одағының халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының мүшесі, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы, мәдениет саласының үздігі, Шығыс Қазақстан облыстық Жүрек Сұлтаны байқауының бас жүлдегері Үржар ауданының құрметті азаматы. Ержан Жұмабекұлы ағамыздың туған күні екен. Аға, туған күніңіз құтты болсын. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Ең алғысымызды әуелгі сөзді өзіңізге берсек. Армысыздар, көп рахмет. Бүгінгі кездесуге келіп жатқандарыңызға, әсіресе Алматы қаласы мәдениет басқармасы, Қазақстан жазушылар кітапханасы мен Алматы қаласы білім басқармасы нөмір үшінші оқушылар үйі, шешендік өнер мектебі, соның ішінде сөз маржаны атты үйірменің оқушылары мен жетекшісі Роза Қасымқызына ерекше алғысымды білдіргім келеді. Нұрлы жүздеріңізден шаттық кетпесін, әрқашан жолдарыңыз ашық болсын. Сонымен қоса менің шабытыма қанат байлап, туғанымен құттықтап келген осындағы қонақтарымыз Жұмаш Кенебай деген белгілі ақын, жазушы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі. Енді кітаптар өте көп, өткенде Айым өз деген ерекше бір еңбегі шықты. Сондықтан осы кісіге бір құрмет көрсетіп қойсаңыздар болады. Саяхмет Имашев деген ағамыз осы руханиятта тапқан ерекше ағаларының бірі. Бұл кісіде атақтанғы жетеді енді, қазір бірін айтсам бірін ұмытылып қалуы мүмкін. Руханиятта ойып тұрып өзінің орын алған ғалым, профессор. Сондықтан рахмет өзіңізге де. Одан кейін Мақсат Жәутіков деген композитор әншіміз. Бұл кісі Музарттан бастап, Қарақат Әбілдина басқа да көптеген әншілердің орындауларындағы әндерді жазған ерекше сырлы сазгер. Әлеуметтік желілерден қарасаңыздар болады. Кейінгі әндердің не сөзді мен жазып жүрмін, осындай арамызда шығармашылық байланыс бар, жақсы көретін ағаларымның бірі. Одан кейінгі қонағымыз ақын, әлгінде айтқан Роза Қасымқызының өмірлік серігі Тілеубек Жотабаев деген ағамыз. Осы сөздерді қолдап тұрсаңыздар. Бісміллә деп оның ендеше кешімізді бастайық. Бүгін туған күнім, тек қана осындай жақсы күндерде кездесейік. Жалпы бүгінгі кештің ақындардың астанасы Алматы деп аталуы бекер емес. Оған сеп болған былтыр Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен өткен көркем қала Алматы республикалық жыр мүшәйрасында Ержан Жұмабекұлы ағамыз осы ақындардың астанасы Алматы деп аталатын өлеңмен жүлделі үшінші орын иеленген болатын, иә, қателеспесем жүлде қоры 200 мың теңге болды. Жалпы ол республикалық мүшәйраға 80 мүшәйраға қатысып, соның ішінде үшінші орын иеленді. Қазақстан жазушылар одағы ұйымдастырған екен. Рахмет, иә, бүгінгі кеш қадірлі қонақтар жаңа таныстырып өтті ғой. Ендеше ең алғашқы сөзді көп бөрі деп танылған біздің жақсы көретін ағамыз бар, ақын, тарихшы, Алаш әдеби сыйлығының иегері Жұмаш Кенебай аға алғашқы сөз өзіңізге берсек. Құрметті ағайындар, бұл енді біздің өзіміздің жазушылардың кітапханасы анамына өлеміз. Қазақ жазушыларының бірде бір ылғи осындай бір жаңағы үлкен мерекелердің үшінде өткені біз үшін үлкен мәртебе, қуанышты жағдай. Оның үстіне мен бүгін өзінің туған күнін атап өтіп отырған атап отырған ержан ержанның сегіз қырлы бір сыр дейді ғой қазақ. Қай қырынан қарасаң да енді барлық толысқан кемеліне келген нағыз дарын талант иесі. Және сонау ол Түркияда докторлық оқуға алып келді осы. Ол жақтан енді шетелді қорғады ол үкімет. Және өз барлық тілде барлық елдердің ғалымдарымен тығыз байланыста. Интернет арқылы, ғалымдар жиыны арқылы бәрін
мақтанып отырамын. Енді бұл жігіттің енді қазақтың ұлтымыздың азаматы қандай болу керек десек, проблеманы осыдан ұсау керек деп айту керек. Рас, осында ер жандай болса, бәрімізде немереміз өсіп келе жатырған е, осыны осы жігіттерге тартса, енді біз енді жасымыз деп қалдығын деп армандайтын жігіттің бірі. Айналайын, енді сенің енді қазір нағыз кемеліңе келген шағындасың. 30 деген ордамыз атын жас. 30-да ордамыз болған 40-да ештеңе құтылдырмайды дейді қазақ. Сондықтан да мен 30-ға жетпейсем бүкіл жаңағы қалан әлемінде де шығармашылық әлемінде де толық кемеліңе келіп танылдым. Сені біз мақтаныштамыз. Қазақтың бір керемет дарынды талантты жігіті бар. Осындай деп мақтануымызға болады. Айта бастасаң сен туралы айта беретін болса әңгіме көп қой. Мен әзірге осымен шектене тұрайын. Осындағы жігіттер сөйлейтін шығар. Жалпы кеш барысында ержан ағамызбен шамалы сырласып сұхбаттасып сұрақтарын өткізді. Одан кейін сіздің оқушыларыңызды көрсетіп өз өнерлері бар екен, иә. Ержан аға, сіз жақын арада президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлымен кездескеніңіз белгілі. Шара барысында президентімізге балалар әдебиеті мен аударма саласының дамып келе жатқандығын айттыңыз. Осы орайда негізі абай атамыз айтады ғой, әнінде естісі бар есері бар деп. Сол сияқты кітаптың да қай кітапты қалай оқу керек деген сияқты осы жерде мәселе жатыр да. Сізге сондай сұрақ қойғым келеді, өзіңіз жалпы кітапты қалай оқисыз және таңдап оқуға қандай кеңес беретін едіңіз? Көп рахмет. Одан кейін айтатыным, осылай өнерлі ғалым болуына құдайдың бейнәрінен ең бірінші ықпалын тигізген ата анам. Анам төртіншісі екі жыл бұрын 27 жасқа толған кезінде бақилық болды, жаны жәннәтте болсын, бірақ құдайға шүкір әкем бар. Араларымызда қазір баба үлгермесін. Бұл кісілерге ерекше алғысымды білдіремін. Енді кітапқа келетін болсақ, кітап деген адамның жақсы қасиеттерін оятады, дамытады, кітаппен дос болған адам жан жағына сәулесін шашып жүреді. Екінші сұрағына келсем, нақты осы кітапты оқу деген формула жоқ ешқандай. Талама талас жоқ дейміз ғой. Өзінің жанына қай еңбек жақын соны оқу керек. Мен мысалы қазір Руминің шығармаларын оқып жатырмын. Жалпы кітап деген рухани байлық, рухани бай адамның өмірде нұрлы болады. Осы қысқа-қысқа жауап беріп отырайын. Келесі сұрағымыз қызық. Аға, ақында осы ұлт бола ма? Төте жақсы сұрақ. Толық адам ілімі, ар ғылымы туралы айтқан Абай адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген екен. Ақындар адамзатты сүйгенімен әрқайсысының өзіне ғана тән рухы, қолтаңбасы бар. Мысалы, қазақтың қар өлең, айналайын, қоңыр деген сөздерін басқа ұлттарға бір ауыз сөзбен түсіндіріп көріңіз. Қазақты толық ұғу үшін кем дегенде қазақ болу керек. Сол сияқты әр ұлттың өзіне тиесілі түсінігі бар. Сондықтан айтарым, ұлтқа қызмет ете жүріп, Құдай қазақ қып жаратқаннан кейін әлемдік деңгейге шығуға тырысу керек деген ойдамын. Ақын ретінде танимыз ғой ең бірінші кезекте, бірақ сіздің сонымен қатар сазгерлікте жаңа музыкалық біліміңіз бар екен, иә? Осы орайда айтқым келіп отыр. Сіз Марат Омар, Нұрлан Албан, Серікбол Сайлаубек, Фарида Жолдасова, Еркін Тоқсейітов, Зивара Досвет, Аманат Омар, жалпы қазақ эстрадасында өнерде жүрген азаматтардың көпшілігінің әндерін сөзін жазған екенсіз. Негізі бізде барлығымыз жастар да солай әншілерді танимыз, бірақ соның сөзін кім жазды, сазгер кім, композитор кім деген мәселе, солар бір әншінің көлеңкесіне қалып қоятын секілді де. Осы орайда осы мәселеге тоқталып кетсеңіз. Жалпы әнің сөзін жазу керек. Әнің тылсымнан келеді, ал әнге сөз жазған кезде әуенді бірнеше рет тыңдап аламын. Музыка қандай сөз керек екенін өзі айтады. Ән де
sözde adam canının tazalığın derinliğin zor oluyor ki. Sonuçtan bir söz yazsam da sükut etmemiz sükut yazıyor. Hazır manasız ender artık var. Onların bolaşağı yok. Vakt öz bərin reyti. Sizin bir sıfatınızı bayqadım. Sıfatınızı ertanken qoluna ağaç dondıran ıstatıp, önerge olan əkimiz ekene. Işıl ekere otup, əreni alıqsınız. Bıraq sırağım, kutiyen aslında bir kese süredse, atan alara, onların ustazları jayı jayı ayıtı olacaklar. Siz dostluk duralı, jalpı dostlarınız duralı ayta etseniz olsun. Dostum az emes, көп емес. Осы жерде видео асырып жүрген Дәурен мұрагер дегенде алтын достарым. Енді достық жайлы айтатын болсақ, кез келген адам өзінің қуаныш қайғысын сырын айтатын бір жан іздейді. Сенетін адамын болса, дос деген сол. Кейбіреулер менің досым жоқ деп тыңдайды. Оларға айтарым, біреудің сенімен қандай қарым-қатынаста болғанын қаласаң, сен де оған сондай қарым-қатынаста бол. Мына Карлос Кастанеда деген былай депті. Біреуден алып жатқаның ұнамаса, беріп жатқаныңды өзгерт деп. Өмір деген қызық қой, кейде достарың жақсылығыңды білмей жатады, бірақ бір қателігіне болады. Егер әдейі істемесе, оны көңілден, өмірден сызып тастамау керек. Тірі адам қателеседі ғой, тіпті Күләш Ахметовада бір шумақты баптау үшін 10 шумақты өшірдім, достың өзін сақтау үшін сатқындығын кешірдім дейді. Кешірімді бола білген жөн, өйтпесе өмір сүруден де мәні жоғалады. Рахмет, енді қорытынды сұрақ болсын. Өзіңіз ақын және ғалым ретінде білеміз, педагог ретіңізді Түркиядағы докторантураны аяқтап келгеніңіз, жалпы ғалым ретінде сізді қазіргі таңда не алаңдатады? Тамаша сұрақ. Мені Қазақстанның келешегі алаңдатады. Кейін байтақ жеріміз болғанмен халық саны өте аз. Сосын шешен сөйлеу былай тұрсын, дұрыс сөйлей алмайтындар көп. Тіпті ана тілімізді білмей жатқандар аз емес. Жағдайды өздеріңіз жақсы білесіздер. Сондықтан болашақта салт-дәстүр, ел мен жердің тағдыры не болады деп соны көп ойлаймын. Сосын әр қазақтың мерейі үстем болып, көк байрағымыз мәңгілік биікте желбіресін деп. Рахмет, ағам. Жалпы, құрметті оқырмандар, қоятын сұрақтарыңыз болса, дайындалып тұрсаңыздар, ағам жауап беруге дайын. Әрі қарай мен бұл шараға негізі нөмір үшінші оқушылар мен шешен бүгіні мектебі сөз мағжан мектебінің оқушылары да қатысып отыр. Ендеше мен кешіктіргенім Ыбырай Алтынсарин және үздік ұстаз, дарынды ұстаз, мәртебелік ұстаз төсбелгілерінің иегері, нөмір үшінші оқушылар үйінің оқытушысы, шешен дегенде мектебі сөз маржан мергесінің жетекшісі Роза қасымызға бергілер отыр. Армысыздар, қадірменді көрермендер, студенттер қауымы, ата-аналар, осы шаңырақтың иегерлері, басшылары және ақын жазушылар, халықтың балалары, халықтың игілігіне бақытына толған ақындар. Ақыны ұмытпамаған ел тозады дейді. Ақыным марқайтып көтерген халық озады дейді. Халқымыздың болашағы осы үшін, тілімізді дәріптеу үшін, қазақтың тілінің құрметтілігін балаларды жүрегіне сіңдіру үшін, біз осы ақындардың өлеңін оқып, тарихын зерттеп, бала санасына сіңіріп, болашақ ұрпақты тіл дегенде тілдің шебері болатынына баулимыз. Сол ұрпақтың бірегейі, бір және бірегейі Алматы қаласы бойынша нөмір үшінші оқушылар үйі сөз мәржан үйірмесі шешендік өнер мектебінен тараған шәкірттер орталарыңызға қазір шығып, ақын Ержан Жұмабековтың және қонақ болып келген Тілеубек Төлеуханұлының бір екі өлеңін осы алдарыңызда сіздерге назарларыңызға ұсынады. Қабыл алыңыздар. Шығармамыздың бастауын
енді әркімде өз туған жерін топырақтың иісі сіңген анасының ақ сүтінен кейін кіндігінің қаны тамған туған жерін жырлайды ғой. Ержан Жұмабекұлының да туған жер өлеңін. Менің көптеген конкурстардың, байқаулардың бас жүлдегер жеңімпазы Али Мұратова Еркежан деген шәкіртім алдарыңызда оқиды. Қабыл алыңыздар. Ай, бәрекелді. Ержан Жұмабекұлының ол туған жер. Өлең жазсам отырып ойдақта. Ауыл қонар бірақа жайлап барып, балалығым барқыт бел бауырында мені күтіп жүрмеген ойдақ салып. Ол туған жер. Ыстық еді өңің еткен, таба алмаспын жаһаннан сені көктен. Куәгер балшақтың тар өзесің, алғаш қызға ғашықым тебіренген. Қазір ол ту қайырымсыз қалада. Сені жырақ кеткен соң бағаладым. Тазалама бір жұртым зар боп жүріп, талабымның тұлпарында алатым. Үршай, сені сағынды шаншығында. Таңшығында сүйемін, балшығында. Өзегімді шапқылап бірдейін, жүрегімді сарқылмас. Малшыларға. Бүтірші Есенбаева Алиса Келеуайлықтың. Бірде шаттық, бірде мұң. Туыз досым қасымда аман есен жүргенім. Өмір жайлы білгенім, арманыммен біргенім. Көңіл нәзік гүлмедін, үміт неткен үлледін. Өмір жайлы білгенім, құстай ұшқан күндерім. Ай мен күнде екен ғой, жылағаным күлгенім. Өмір жайлы білгенім, ештеңені білмеу. Кетеміз ау бір күні. Қанаттандыру үшін көп рахмет, жас кішкентай болғаннан. Бүгінгі Алисаның туған күні, өмірің ұзақ болсын, деніңіз сау болсын. Барлық халық тілей отырып, жазылып кеткен ауылға жүр аламыз. Мықты денсаулық алға берсін саған. Туған күніңе. Бекман Қарасұлжан, келе ғой жұдан. Ержан Жұмабекұлы, өмір заңы. Өмір заңын білмеймін, мен келдің бе. Ғұмыр кешіп келемін елмен бірге. Аяғымды сабырмен әрең алып, тәубе деймін, әйтеуір көрген күнге. Туыс досым қасымда бүтін аман, келер күнді бір күліп күтіп алам. Тұрнақшаның ішінде бәрі жақсы, көңіліңді қайтейін шытынаған. Жан біткенді дос санап тең көрдім де, бақытымнан ажырап сенделдім де, үмітімнің нұрымен емделдім де, жай күйлерім солай ау сендердім де. Мейіріммен мәңгілік таң қарайды, еңбек сенім ететін жандар айы, арман арман десек те алдамайды. Пенде өзінің тағдырын таңдамайды. Ай, бәрекелді. Мына жерде көріп тұрмын, белгілі жазушы бірнеше кітаптың авторы Гүлжанат Бақытқызы деген әпкемде отыр. Одан кейін соңынан ерген інім ақын Нұрболат деген жігітке отыр. Гүлжанат әпке, сіз келіп келсеңіз мына жерге. Әпкең үш ақ семей емес бұл өмірді өлеңде шабыт берген ертіс сыры тереңде. Сіздей адам саусақ пенен санарлық бар ғұмырын арнаған шан өнерге. Алатаудай асқақ рухты жанасыл бәрімізге ардақтасыз, дарасыз. Ол қызынан биік қойған шәкіртім, ұстаз, қазал қаламда сіз ғанасыз. Қалыптасқан заңдылыққа бағынбас, тарбағатай тауы менен тамырлас, қашан ақыл келді деп қазаққа қамал дайын, ашарға да алынбас. Менде емес, елде болсам дегенің, өнеместе арманға да сенім. Атаққа емес, абыройға ұмтылып, ардың туын аспандады. Өзімізбен, өткен күннің бәріміз, үштөбедей жұмбақ тұнған даласыз.
Biz süremiz kaşanda. Biz var jerde Jan aga siz bolasız. Kim oylagan? Kim oylagan siz orar dep ak kelin. Yerdim jası elimde olar şah dedim. Jassın Allah. Siz deyin orı adamga şumak dedim. Mən zümrden kaq törün. Orman tom bolma jol bolat deyip, sonuktan olsun sizge sunge otur, közü körmese de kanday energiya, ışkı potensialınızda körüp durum, sonuktan köp rahmet, aman bolınız, jaksılıklarına jüzesey, sizlerge karap, şını girip, biz şart alamız. Özlük ki, men bölümde oku jatkanınızdan, Allah razı olsun. Evet, Келесі, екі бала бірден шығып дайын тұрыңыздар. Мен өзіммен, Бектұрсын Сұлтанхан деп маған асан әлі. Мен өзіммен. Бұлақ көзің ашқызғысы келеді. Асау толқын тас бұзғысы келеді. Ақтарылып, ақтамырмен тегеткен, аспан оғым басқызғысы келеді. Ерке ертіс, сәйін басқысы келеді. Балетекке жармас қысы келеді. Ақын жаңа табиғаттың сиқырлы сыр бересін дәл басқысы келеді. Біреу тәтті қиялына ереді, біреу әңкейтін бағысы келеді. Бауырына келіп кеткен әржанға барқпен қол бұғақсы келеді. Біреу тәтті қиялына ереді, біреу әңкейтін бағысы келеді. Бауырына келіп кеткен әржанға барқпен қол бұғақсы келеді. Жұлдыздарын түн жаққысы келеді. Ашық жүрек үн қатқысы келеді. Өз әуенін таңға қатып бұлға, қара толғай тыңдатқысы келеді. Бақ беймәлім, кімге көңіл бөледі, көбелекке гүлге қону келеді. Байрақ биік жүлбіреуді көздейді, мен өзіммен бірге болғым келеді. Бәрін тастап, кетейікші бір жаққа. Ержан Жұмабекұлы, қуаныш пен өкініш. Өтуде күн түніміз, не білеміз, білмейміз, бірімізді біріміз ренжітпей жүрмейміз. Аңсай-аңсай өткенді, райымнан қайтасын, оралмас сол көктемді, әнге қосып қайдасын. Білмек оны бекер ғой, қасында дос, қас қанша, өмір өтеді екен ғой, көзді ашып жұмғанша. Шіркін, тұнық көмілден, артық нені қалайын, өтейікші өмірден адам болып ағайын. Бақытыңды табарсың, уақытыңды бағала. Бәрі артта қалар үшін қолым болғап жағада. Ержан Жұмабекұлы, қазақ деген құдайдың қарымы. Қазақ деген бір ел бар білесің бе? Халықтан жеткен қалсын бір жүресің бе? Сенбейсің бе, білмеймін, сенесің бе? Жылайсың ба, білмеймін, күлесің бе? Білетінін сенбейсің ғажабына, жылайтынын сенесің азабына. Жету үшін жүректің жұмағына, штат берге жүйкенің тұзағына. Ойланбай-ақ, ер үшін ұрқа кірген, бабаларың күндарын жатқа білген, қара жаяу жүргенде басқалары, алтын сауыт кейлі қатқа білген. Баса емес, оралған сапардан жүз, екі өмірді тең көрген қатардан біз. Тәуелсіздік қазақтың алтын тәжі, мәңгіліктің жолында атарбамыз. Даламызда шалқиды арамені, баламызда арманның қара кері, көкірегі үндескен табиғатпен қазақ деген құдайдың қарымы. Қолымыздың әлі де, өмірі де тәтті, дәмді болсын деп, Гәкку деген бір қазақтың өкілі Ыбырай атамыздың керемет әні бар, сол әнді орындап берейін. Amırlar konar tasdayı bayılattı ve kettü gel.
Шарпымаған ауыл жоқ соғыс өрті, күңірентті, күзелтті, дала көкті. Аттандырып соғысқа сүйіктісін, өл-өлгенше сол жолға қарап өтті. Бәр өзгерді, дамыды елілгері, өзгертуге қанша тер төгілмеді.
қазіргі көк тас құйған сол қара жол, қол жайған кейуана боп көрінеді. Сержан Жұмабекұлы, мәңгілік. Өскемен қаласында, ғажаптың бәрі осында. Бір сәт бар, естен кетпес, ертісінің жағасында. Арманды түрлендірді, көңілді гүлдендірді. Жалғанды жұмақ еткен, күлгені күннен ырым. Сол қыз ғой санамдағы, мендегі ғаламжаны. Әлде ол сырға толы, жан беді жанардағы. Көктемдей дарам еді, күздей шын данам еді. Уақытты тоқтата алсам, сол кезде қалар едім. Ғашықтық әлем ой, махаббат әдемі ғой. Махаббат, жастық, өмір бәрде бар еді ғой. Жетелеп таңғы мүлбір жүректе жаңғырыпты. Ол үшін бір сәт шығар, мен үшін мәңгілік бұл. Ержан Жұмабекұлы, ғашықтық ғаламаты. Ағытсам сырдың тиегін, ай мен күннен де киенім. Дамылсыз айтам жар салып, сүйемін, сені сүйемін. Толқытқан сырлы шердейсің, келтірмейсің, негелмейсің. Ғашықтығымды ғаламат, көзімнен неге көрмейсің? Алтының мұнау қолдағы, күйгештім құстай тұрдағы. Тармаңдайына дүниенің сыймай кеткесем болғаны. Мүмкін ақ бұлтқа айналам, көз тігетіндей айналам. Мөлдетіп көктен тамбаяқ, кірпігіне байланам. Ержан Жұмабекұлы, мейлі. Мейлі мұңның оты жанды өртесін, шексіздікте шалқытып сыр шертесін. Көре алмайтын, бола алмайтын дәл біздей. Біздер түрлі дейсін елдер ертесін. Бірақ дәлел емес сақта сен есте. Тек маған сен күдіктермен кеңеспе. Не десе де, о десе де өз еркі. Біз бақытты болсақ болды емес пе? Сыбырларға мән бермейтін боп алдым. Қан шалдандым, онсыз да сан тоналдым. Енді сені бермеймін мен ешкімге. Жанарыңда болмысым мен жоғалдым. Сені ғана мәңгі сүйіп өтейін, құшағыма қысып еркелетейін. Құстай ұшып саған келе жатырмын. Жүрегімді бердім, артық не дейін. Әуелі жоқты қуып қиналамыз, соңыра жалғандыққа иланамыз. Тентіреп туыспенге ортамыздан біреу қайтқанда ғана жиналамыз. Сезесің, өзім солай өтерімді. Қайғы мен жасқа көміп етегіңді, сұм жалға неше мәрте дәлел демек, жалаңаш кеп жалаңаш кетеріңді. Білмейміз, ертен дейдің күнін қандай, мазмұнын мүн өмірдің мұн ұрғандай. Баяғы өзгермейтін бір қағида, қашанда сығамыз жын ұрғандай. Көлінді шын көтеріп шын күлмейміз, сырт көзге мұның өзді білдірмейміз, еске алып шалыс басқан атқарсын. Қатамды үштей өзіміз өзімізді тіркіміз. Сөткенде башым бақтым бір күні жүркін, табақты құсағы жұрттым күркін. Бәр алда бұл татты түс деп шықпасын, бір білгір шыққан түкіріп мүмкін мүмкін. Шындық бен махаббаттың моласына, дұға оқу жаратқанның жобасына, ауы басты білсе ешкім сүспесе де сырлықтың азап толы додасына. Ол рас, ойсыз болсаң келемейсің. Сәуегей өп кетсең де өрлемейсің, тамырың терең тартқан тектедің ғой. Құтарап, сен не дейсің, сен не дейсің? Жырнамаған, өлең жазмаған, музыка шығармаған. Ақындар кем-бекем, талай ақының қаламына себепкер болған біздің қасиетті де құдіретті асқар алатауы етегінде тұрған Алматы қаласы. Мінекей сондай біздің Ержан Жұмабекұлының Алматы қаласына арнаған ақындардың астанасы Алматы деген өлеңін менің сөз баржан үйірмесіндегі үйірмешілерім, өнерпаздарым қазір сіздердің назарларыңызға ұсынады. Қарсы алыңыздар. Ержан Жұмабекұлы, ақындардың астанасы Алматы. Жырларың бар тыңдататың әлемге, сырларың бар космостық тереңде. Бәрі жалған, сен ғана шын сияқты көрінесің. Жан бітіріп өлеңге. Нұрлы әлемі ақыл менен сезімнің, отанысын еңбекпеген төзімнің. Жылағанда бақытты ғой Алматы, арман толы құшағында өзімнің. Саған ғана келер жолы бір әлем. Әке, ана, бауыр, әлде ағамын.
Ару болсам самсағына аялап, Сатурнның сақинасын тағарем. Зұлымға да ұсынғаның төреді. Жақсылықтың жүрегі сен себебі. Әділдік пен адамдыққа сенбейтін пенделерге сен үлгеткім келеді. Ең ғажайып күн ғой саған келген күн. Алтын қанат алғымақта тербелдім. Көздер түңі бүртенгенде көп түнім. Күн бермеген сәулені де сен көрдім. Қаласың сен тәніңменен жаны бар. Қасиеті келесі мен ары бар. Сен болсаң мен бармын. Егер біз болсақ, махаббат бар, бақ бар, демек бәрі бар. Қаласың сен, тәні менен жаны бар. Қасиеті, келесі мен ары бар. Сен болсаң, мен бармын. Егер біз болсақ, махаббат бар, бақ бар, демек бәрі бар. Қайда болсам ойымда, сен жүресің. Мен, сен демес, сен менде өмір сүресің. Арманыма алғаш басқан қадамым, Алматы деп аталады, білесің. Үмітім мен сенімімді тасыттым, қанаттаны болашаққа асықтым. Бәрі саған ғашық, білем мен оны, ал сен кімге ғашықсың? Сұлу жоғалып саған жаным тенерде, Алматыда жоқ көңілді білерде. Өзіңе арнап, өлең жазып отырмын, ішімнен бір абай шыға келерде. Тарих тұнған әрбір тасын жаңғырып, көңіл тауын толқытады таң күліп. Көктөбеден көрген кезде көркіңді қарап тұрғым келеді ғой мәңгілік. Сыйластық пен құрметті десен деймін, тіпті өзімен Париж, Нью-Йорк ем деймін. Қызықса да қызғанса да оларға қарыс түгіл күңіңді де бермеймін. Ал мен саған бәрін бердім көктемде, анамды да баламды да өткенде. Енді береді шерін сүйген жүрек пен өлеңіне бас ташкенде жоқ менде. Ашам қайғы іздеген жер жәннатты, ауанда тұр бабалардың әр хаты. Сен аман бол, төл құжаты қазақтың. Қаңғырлардың астанасы Алматы! Білесің бе, тұнақтан жеткен қалсың бір жүресінде. Сенбесің бе, білмеймін, сенесің бе. Жоғайсың ба, білмеймін, күлесің бе. Күлігілін сенбесің ғадабына. Жоғайтының сенесің назабына. Жетті үшін жүректің жоғағына. Шырада берге жүргенін тазағына. Дауамызда шалпиды әрәуені, Бауамызда арманың қаракені. Көкірегі үндістен табиғаттен, Қазақ деген қолайдым қары. Қазақ деген қолайдың қары өліне.
Ағаларымыз келіп отыр екен, қуанып отырмыз. Құрметті оқырмандар, бүгін біздің кітапханамызда бір ерекше кеш болып жатыр. Ақын, талантты ақын, атағы деген жер жарадана көрген шығарсыздар, е? Тағы да бір оқ беруге рұқсат етіңіздер. Пейджи доктор, ақын, әнші, сазгер, Қазақстан жастар одағы серпер сыйлығының иегері, Қазақстан жазушылар одағының халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының мүшесі, Қазақстанның 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы, мәдениет саласының үздігі, Шығыс Қазақстан облысы Жігіт Сұлтаны байқауының бас жүлдегері, Үржар ауданының құрметті азаматы Ержан Жұмабекұлының кешіне қош келдіңіздер. Ержан Жұмабекұлының тек қана бұл поэтикалық әдеби кеші ғана емес, бүгін өзінің төл мерекесі туған күнімен құттықтап қояйық. Ержан Жұмабекұлы біздің және де біздің кітапханамыздың оқырманы, белсенді де белді оқырманы, әр жерде бұл көріп жүрген шығарсыздар. Инстаграмнан, Фейсбуктан, бүкіл Қазақстанда бұл кісінің іс шаралары өтіп жатыр. Алматы қаласының осы бір жүйеге қатысты 27 кітапханасы болса, соны кітапханаларында көбінде де өтіпті. Чехов атындағы кітапханада былтыр өтті, е? Содан айтқан біздің оқырманымызсың, Ержан, бізде де бір кеш өткізейік деп ұсыныс тастап, бүгін мінекей сәті түсіп, сондықтан дәл туған күнінде Ержанның сондай кеші өтіп жатыр. Енді Ержан туралы жаңа көп айтты келген қонақтарымыз, оны қайталамай қояйық. Бүгінгі бір ерекшелігі, мына Бостандық ауылдан оқушылар үйі келіп, ақынның өлеңдерін оқығаны, әрине ол өлең шыққаннан кейін оны оқырманның оқығаны жақсы ғой. Көрдіңіздер, қандай мына жас балалар сол өлеңдерін оқыды. Рахметімізді айта отырып, міне 30 бала өлең оқыған екен, 30 балаға 30 мадақтамамыз бар. Алматы қаласы орталықтандырылған кітапхана жүйесіне қарасты Қазақстан жастары кітапханасында ақын, Қазақстан жастары одағы серпер сыйлығының иегері Ержан Жұмабекұлының шығармашылығына арналған Ақындардың астанасы Алматы атты әдеби поэтикалық кешті ұйымдастыруға белсенді түрде атсалысқаныңыз үшін сізге алғыс білдіремін. Жастарды кітап оқуға тарту, жастарды кітап оқуға тарту мен қоғамдағы оқу мәдениетін қалыптастыру үшін жасап жатқан еселі еңбектеріңіз әр қашан табысты болсын. Алматы қаласы орталықтандырылған кітапхана жүйесінің директоры Мейрам Бектенбай. Сізге бері шықсаңыз табыстап қояйық, қалғанын сізге 30 табыстайым, жаңағы жетекшілері бар. Бізге жаңадан директор келді, кеше ғана тағайындады, жаңа бұйрық шығып. Мейрам Бектенбай деген Астанадан келді. Ол кісі президент, бірінші президент кітапханасының директорының орынбасары болған екен. Астана қаласы мемлекеттік музейдің директоры болған екен. Енді осы Алматы қаласының бүкіл кітапханаларын жаңағы цифровизациядан өткіземіз деп сондай жоспармен келген біздің басшы кеше тағайындалып, бірінші рет Ержанның осындай алғыс хатына қол қойды.
қуанып кетіп, бір шумақ болса да айтсын, халықтың алдына шықсын, төселсін бәйгеге салған аттай болып балаларым деп әкелеп, осы шаңырақтың иегері сізге Алматы қаласы білім басқармасы, нөмір 3-ші оқушылар үйінің әкімшілігі, Қазақстан жазушылар кітапханасының ұжымын, өскелең ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеуге, бағуға көрсеткен ынтымақтастығыңыз үшін алғыс білдіреді. Біздің директорымыз 3-ші оқушылар үйінің директоры Ербошаев Ермек Бақытбекұлы. Рахмет, қабыл. Және енді біздің Кезмаржан Ермесі, менде 100 оқушы болса 200 атанам бар, сол атаналардың бәрінің ықыласы менен бүгінгі осы шаңырақта өтіп жатқан іс-шараға көп қолғышы болып Ержан баламызға шапа, осы шаңырақтың егер сізге орамал жол болады. Наполеон Бонапарт айтқан екен, болашақта қарумен соғысу дегенді тоқтатамыз. Негізгі қару қалам болады. Қарудың үлкені қалам болады. Ілім мен білім ғылым болады. Әлемді билейтін болашақта сөз болады, сөзді билейтін ақын болады деген. Демек бізді қара сөздің шебері, өлеңнің шебері Ержан Жұмабекұлы бауырым. Өнеріңіз үстем болсын. Халық көзі қырағы, халық деген киелі Алланың 99 есімінің бірі халық. Сол халықтың батасына бөленіңіз, халықтың еркесі болыңыз. Мына біздің бастамамыз ары қарай жалғасын тауып, мұндай шапанның мұңын береміз. Шығармашылық, әдеби шығармашылық кездесуге келдік. Болашақта әдеби шығармашылық кешіңізге келдік. Жүздеген кітабыңыз шығып, бізге автограф жазып, осы балаларға кітап таратсаңыз, ол бізге келсін. Абылай ханға ұқсадың ба? Болдыңыз ба? Болдыңыз ба? Онда. Естеліп болсын. Бөбек аға, ақын ағамыз, баған айтқанда Роза Қасымызның өмірлік серігі, үлкен-үлкен конкурстардан көріп қалам әлеуметтік желілерден. Сосын сұрастырам ғой, мына балалар кім екен деп. Сол балалардың көбі дегенде 60-70% осы Роза апайдың оқушылары болып жатады. Сондықтан өте ризамын. Біз аман есен жүре беріңіздер, бір жастықта шаштарыңыз ағарсын, жастықта ғана жесек. Ал енді біз кітапхана болғандықтан Ержанды туған күнімен құттықтай отырып, әрине кітапхана болғандықтан біз кітапхана сыйлаймыз. Абайдың Ақын ұлдары деген кітапты өзің туған күніңе. Неше жастан бастап өлең жаза бердіңіз? Өлең жазуды мектеп қабырғасында бастадым. Енді ол кезде 2-3 болды ғой. Шығыс Қазақстан облысы бұрын қазіргі Абай облысы Үржар ауданы Үржар ауылында Абай атындағы орта мектеп лицейінде оқыдым. Сол кезде төселдім. Серік Жексенбаев, Серікбек Құрманов деген ұстаздарымыз қолдады, демеу берді, бағыт-бағдар көрсетті, сөйтіп әдебиетке келдім деп айтуға болады. Мектеп кезінде қай сабақтан екіліктілік көп алатын едіңіз? Ешқашан қойылмаған маған мектеп кезінде қай сабақтан екілікті көріп алады едіңіз дейді. Мен ешқашан екі алып көрмеппін. Мектепте сабақты өте жақсы оқыдым. Домбыраны әкем үйретті, одан кейін арнайы үйірмесіне қатыстым. Онымен қатар спортпен, яғни бокспен шұғылдандым. Жалпы оқушыларға, осы отырған студенттерге айтар ақыл кеңесім, көп істі істеу үшін жоспар құру керек. Сол кезде сабақ оқып та, үйірмеге қатысып та, теледидар қарап та, телефон шұқылап та үлгересіздер. Уақытың тез өтетінін ұмытпаңыздар. Осы ауылға келуіңізге не түрткі болды? Ғылымға келуіңізге не түрткі болды дейді. Қойғаныңыз әдемі бір сұрақ, өнер деген жанып тұрған шырақ, ғылым деген ағып жатқан бұлақ. Өнер мен ғылым қос қанатындай. Мұнда келуіме әсер еткен әуелі әке шешем, одан кейін семейде жоғары оқу орнына түскен кезде филология ғылымдарының доктор, профессор Арат Есімбетов бастаған Бауыржан Ерденбек, Жандос Әубәкіров, Еркебұлан Мұқашев, Раушан Мұқажанова, Айдар Қалиұлы сияқты ғалымдардан тәлім алдым. Абай айтады ғой, дүние өзі, мал өзі, ғылымға көңілді өзіңіз дейді. Жалпы ғылымы дамыған елдің болашағы жарқын. Менің туған інім бар, өздеріңіз білесіздер, ол да PhD докторы, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы.
Polat Şumabeyoğlu деген азамат. Яғни екеуіміз де еліміздің дамуына тамшыдай болсын үлесімізді қосып келе жатырмыз деп ойлаймын. Жалпы, сәзгер қарабаз байлық қой, ернаға сізге қолға салдық, қазақтың қара болғырамыз деп өзіңіз бір адамға өтіріп, болда байдың әнін айтып берсеңіз. Малға жанлы болса да, айтар сөзге тілге бай. Сөйлер сөзге келгенде, орынбордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйле тілім жалықпа, жақында жақсы халыққа. Білгеніңді айтпасаң, тыңдар сөзің бар мекен, сіздің айтар халыққа. Ақылыстай шарықта, жақсы менен жамандыр. Қаузырма жақ қызыл тіл, тол ішінде анықта. Қолабайдың әнде дау, осылай ұлды бәт салсаң. Домбырам сәне дауа. Қарыйген көзінде кімдер әуес болмаған Молдабайдың сөзіне Ақ жібегің болмаса үйдің сәні келмейді Шымыраулы болмаса шидің сәні келмейді Егескен жауын мұқатпай ердің сәні келмейді Қара жерден қар кетпей көкірек шалғын шөп өспей Жердің сәні келмейді Қызың жасыл киінбей қызың сәні келмейді Қызбыз бала жиылмай жердің сәні келмейді Молдабайдың әнде дау осылығымды бәт салсаң Домбырамның сәні дауа Дерлік кеттім ғой. Александр жаным жүрегіңіз. Қалай танышып алып ағамыз. Бүгін бір Ақтөбенің қарны жарылған мына Ержан баланды бүгінгі жарық дүниеге келген күнімен құттықтаймын бірінші. Екінші тура сол туған күнінде осындай үлкен İşlere ötküzüp jatıp endi ekinin birinin sanasına oyuna gelmeydi dünyosu. Şındığında. O tuğan günden osunday dünya artık da boptur koydu. Mesele tuğan gün dastarkan degen o keşke kadar cahilatın dünyanı koydu. Yani, toy bola jatar. Toydan mülüş şıgatı mısa kazakka şıgar edi koyuz. Dastarkan mı? İyi. Yeah. Yende ne deyiniz? Bu talantadan berden de talantlı bulan. Allah tağılanın. Buna o akındık degen derse Ақындықтың оқуы жоқ мамандығы өзі. Ақын деген Алладан сол туа бітетін қасиет. Бүгінгі ақын деген өзі бар мамандықтың иесі. Ол дәрігер де, ол ұстаз да, ол саясаткер де, оның кірмейтін, бармайтын дүниесі жоқ ақындық деген. Ал енді ақындық дүние 20 мен 40-тың арасында туа деген керемет шығармалар. Мынау жастық кезбенен мынау ада қазақ айтады ғой 30-да орда бұзып 40-та қырасасың содан кейін ал қайталау бұлар басталады 40-тан ары қарай 50-ден ары қарай 60-70-те ақын өшеді өзі үні шықпай кеткен ақындар көп қой қазір мұқағайдың өзі 45-інде дүниеден өтті ал 30-да әлемге танылған ақындар көп Оның менен көзім көрмей қалды, мына Жұмаш көрген шығар, Төлеген Айбергенов 30-ға толмай кетті. Кеше Шоқан Уәлиханов бабамыз 30-да бүкіл әлемді таң қалдырған адам. Сұлтан 27 жасында кетті. Сол сияқты ақындық деген сенің енді шалқып,
тура бабында жүргөн кезиң. Төлөгөн айтат. Акын бул өмүр кешүрүү оңой деймисин, карагым. Аузунда болуп бул өзү сыздаган барлык жаранын көкүрөгүнө куюп ап алимдин аскак баранын косуудун алпарысы бул тогуз баш жолдор торабын. Накактан күйүп баратсан нурлу күнүшүн бир туткун кескестеп барып кеудеңде огуна тосуу мылтыктын. Калдырмаш үшін ұятқа күнәсіз мынау дүниені жама ұғып басу өзіңді аузына барлық жыртықтың дейді. Сол сияқты ақынның жырламайтын, ақынның кірмейтін, ақынның көрмейтін, ақынның сезбейтін дүниесі жоқ. Ол сондай мамандық. Бүгінгі туған күніңмен ақындығың құтты болсын жаным. Мұқағалиды айтып кеткен, мен қалай ақынмын деп айта аламын, халқымның айтқан сөзін қайталадым. Күпігейген қазақтың қарылығын шекпен жау өзіне қайтарамын дейді. Бұл нені меңзейді? Бұл қазақ деген халықтың барлығы ақын екенін білдіріп тұр. Біз өзіміздің тіліміздің қадіріне жете алмай жүрміз қазір. Біз өзіміздің тіліміздің мәнін, сәнін, философиясын, өзіміздің тіліміздің құдіретін, киесін ұғына алмай жүрміз әлі. Мәселе. Сондықтан сөз өнері осы ақындық. Бүгін мынандай үлкен Қазақстанның жазушылар одағының кітапханасы, оның үстіне Алматы деген ақындардың қаласы деген тақырып қандай әдемі. Алматы деген қала бүкіл қазақтың болмысының астанасы. Бүкіл қазақтың өткені мен келешегінің астанасы. Алматы деген. Сондықтан аяулы Алматымызды сүйіп өтейік. Артымызда мына балаларыма, қыздарыма мың алғыс айналайын. Бұл өлеңді жаттауға емес, өлеңнің ішіне кіру керек, өлеңді жеткізу керек, өлеңді оқымайды. Оқығанда кітаптан оқыған кезде оқиды дейді. Ал өлеңді сахнаға шыққанда орындайды дейді өлеңді. Әртіс ретінде ол сөз өнері, бұл үлкен құдіретті қасиет. Ол кез келген әртіс, мынау драма театр өлең оқи алмайды сендер сияқты. Шынын айтайын. Ол себебі өлең оқитын ақындар, адамдар болады өз. Ақындардың жазғаны өлмейді. Аман бол барын. Сөйт, бізде өлеңді жазып ақын болсақ деген біз, бірақ бол алмадық ем, бірақ ақын жанды болдық. Аман болайық, рахмет сіздерге. Енді Шәкен ағам айтып кетті ғой жаңа. Ағамыздан кейін сөйлеу қиын екен. Бәрін жеткізіп айтты ғой. Мынау қара шаңырақта бүгін Ержан міне папасы отыр, балаңыздың туған күні құтты болсын. Осында мен өзім куәмін, өлеңдеріне өзім де ғашықпын, біраз өлеңдеріне ән де жазылып жатыр, өзім де орындайын деп жатырмын. Бүгінгі мен бар тағы да кәміл сенгенім біздің мына болашағымыз. Қазақ тілінің, қазақ өнерінің, қазақ салт-дәстүрінің ары қарай өмірі дамиды. Дамитына бүгін кәмір сені отырын, қазағын жасасын, қазақ тілі бүкіл әлем, әлем сөйлейтін тілі болады деп ойлаймын. Осы Ержан баламыздай, бауырымыздай, ақынымыздай осындай дәлелдеп жаңағы қазақтың қара өлеңін, қара сөзін жүрекке жеткізіп жатқанына үлкен рахмет. Туған күн құтты болсын. Құттықтаймыз туған күнмен. Бүгін міне жаңа ағамыз атап өтті, мұндай күнге арнайы әкеп осындай іс шара өткізудің өзі мына алланың бір нығметінің ауып тұрғанын білдіреді. Кейбір адамдар жаңа қалтай ұмтылып жүгірсе де, қазақ айтады ғой, жүгірген алмайды, бұйырған алады дейді. Алла тағала бұйыртып тұр, демек оң көзімен қарап тұр деген сөз. Былайым солай болсын. Ал енді мына келіп жатқан Ержан ініміздің тыңдармандар болып келіп жатқан Ержанға сонау ақ бастарымен сондай атақ дәрежелерімен біздің қазақтың қарапайымдылығы көрдіңіздер ме? Мысалы қарасаңыз Ержан бауырымыз мына кісілердің немересіндей былай қарасаң. Ақ бастарымен жүгіріп келіп шапқылап, міне мақсат досымыз керемет-керемет әндерін жазып келіп отыр. Мұның өзі Ержан міне кішкентай балалар өлеңін жатқа оқып жатыр. Сенің өлеңдеріңнің демек мына үлкен адамдардан кішкентай бүлдіршіндерге дейін тарап жатыр деген сөз. Бұл өте бір үлкен жақсы, тамаша жақсылықтың нышаны. Енді бұл өлең жайлы, басқа жайлы мына кісілерден артырып біз айта алмаймыз әрине.
Bizim teğen tileğimiz kaşanda önürde, kılımda da, kay önürde tutasan soda yolun bolsun. Tek gana jaksılığında osunday el arasında sel bo jürgen kündörüngdü gana köretin bolay. Bakıttı bo. Kazakstan Jazuvchilar kitapkhanasının adından, menin adımdan alğıs hat Алматы қаласы орталықтандырылған кітапхана жүйесіне қарасты Қазақстан жазушылар кітапханасында, яғни менің шығармашылығыма арналған ақындардың астанасы Алматы атты әдеби поэзиялық кешті ұйымдастыруға белсенді түрде атсалысқаныңыз үшін сізге алғыс білдіремін. Жастарды кітап оқуға тарту мен қоғамдағы оқу мәдениетін қалыптастыру үшін жасап жатқан еселі еңбектеріңіз әрқашан табысты болсын. Көріп тұрсыздар, бүгін anam сияқты жүргізіп жүр, жүгіріп жүр. Сондықтан ерекше алғысым деп білдіремін. Құдайдан қайтсын бұл жақсылығыңыз. Балаларыңыз аман есен болып, тек қана игілігін көрсетсін. Тілеуге аға екеуіңізден тараған ұрпақ қырық рулы елге айналсын дегім келеді. Көп рахмет. Қолымды да қойып берейін. Роза апайдың мәмлүктері мақта. Роза апамды айтам, не істесе де әрбір жұмысы алтын құйған қалыптай. Тура риза боласың. Ақындықта да, адамдықта да темір қазық құсап, бағыт-бағдар беріп жүрген осындай менің жақсы ағаларым. Жұмаш ағаны бағаны таныстырып өттім. Көкбөрі деген лақабаты бар. Осы кісі. Тағы бір ауыз сөзім бар еді дейді. Мен жаңа алдында сөйлегенмін. Мен бұл арада бір нәрсені ұмытып кеттім де. Мынау Ержан бауырым қазақтың дарынды ақындарының бірі және бірегейі. Мен күнде таңертең әлеуметтік желіде отырып, ең өзіме жаныма, жүрегіме жақын адамдарды қарап шығамын, мен білеп отырамын. Сонда ең бірінші менің әлі жаңағы қарап, өзімнің немді ықыласымды жазып қалдыратын ең жақсы көретін нәрсем осы. Бірден аға дейді маған, таңғы сағат төртте сол несімен айтып отырмыз. Ал енді мынау ақындардың астанасы Алматы деп отыр ғой, жаңағы бүгінгі шығармашылық кеш. Алматы дегенде мен бір нәрсені айтайын деп отырмын. 1972 ме 73 жылы мен 23 жастамын. Тұманбай Молдағалиев шығаратын Жалын журналына менің бір топ өлеңдерім жазылды 23 жастамын. Жаңағы өлеңді бүкіл Қазақстан студенттер бүкіл әл-фараби ол кезде кикиросы бәрі жатқан еді. Түгел. Мына қазіргі мына Ұлықбек Естәулет, анау қазір басшылықтардағы мерек, бұлардың бәрі менің өлеңім жатты өскен. Мереке Құлкен. Мереке Құлкен, барлығы. Анау кім, Бауыржан Жақып, бұлардың бәрі менің өлеңім жатты. Әлі күнге дейін менің өлеңім жатты. Мен содан бері қазір 56 жыл болып кетті. Қазір соның ең жаңа Алматы дегеннен шығады, мен студенттердің, жастардың жақсы көрген өлеңін оқып берейін. Алматыма тағы да келді көктем. Келді көктем жанарын мөлдір еткен, қала бүгін аумайды қыз жібектен, орамалын қолынап желбіреткен. Үші берген сан бояу көші берген, ұқсамайды ол қалаңа кеше көрген, қыз күлкісін қуалап бара жатыр. Су күлкісі жүгірген көшелерден Алматыма тағы да келді көктем. Келді көктем жанарын бөлдір еткен, қала бүгін аумайды жасарудан орамалын қолынап жөндер. Енді бір адам бар, мына жерде менен кейінгі толқын деп есептесек болады, ақын азамат Нұрболат Жексенбай деген жігіт. Ержан ағамыз жайлы жалпы көп нәрсе айтуға болады. Басы ақын болу шарт емес, азамат болу міндетің деген ол ұстанымды Ержан аға қарап айтса бола ма деп ойлаймын. Өйткені ағалықта бір өзінің інілігі де бар, кез келген жерде өзінің орнын біледі. Бір азаматты тамаша парасатты кісі деп ойлаймын өзім. Хат деген өлеңін оқып берейін. Ренжіттім, құрып кетсін батылым, назаландың батар күндей ақырын. Қос жүректің арасында космос, қос ауылдың арасының шақырым. Келешектің көкнұр бояп жолағын, мұй ішінде сырқырайды молағын. Махаббаттың өзін ұқпай жүрсем де, машақатын түсінгендей боламын. Қатесің кеш, мендей ымырт кісінің. Бақсам қауы бір ақ сәттік ұшырым, күңгірт үміт хатын жаздым өзіңе, қиялымнан сорғалатып құс үнін. Әтіріңнен арман исаң қиыма, жақындасам жүректемің шарпиды ау, сен жымисаң көңілің,
қобыз тартады, сен мұңайсаң, тән садақа, жан пида. Күн көзінен естілгендей ақсұр үн, біз кездей соқ кезіккен біз. Жақсырым, сен ойласам жүрегінен даңғыра, соқ қылайтын бақсымын. Ай, бәрекелді. Оқыған менің өлеңім студент кезде жазған. Шаяхмет ағам жақсы айтты ғой Мұқағалидың сөзін. Поэзия махаббатпен басталып, парасатпен аяқталады деп. Сондықтан Нұрекенің өзінің бір өлеңін тыңдайық, махаббат жайлы болсын да жастарға. Сын кезінде оқыған бір өлеңін оқимыз. Бәрекелді. Саусағымда қалып қойды бармақ із, аңсарымда қалып қойды талма жүз. Жолсағымда жөніп кетті сағыныш, жол шарында тұрып қалдым, сонда көз. Көздерімде қалып қойды жанары, сөздерімде тек соның ақ жамалы. Бар байлықты Алматыдан әкеткен, кінәлі оның басқан әрбір қадамы. Ойларымда қалып қойды қиялы, бойларында бір мінез бар зиялы. Қайғыларға барсадағы еркелер, ал мінезі тек Шымкентке сияды. Айфонымда қалып қойды суреті, ұяламын көріп қойса кімдегім. Тілегіммен аман жүр деп айттым да, жүрегіммен ұнаттым деп тілдедім. Қолдарымда қалып қойды бармақ із, зор мәнімді алып қойды талма жүз. Жолдарында жөніп кетті сағыныш, бірақ өзі білмеді оны жанына қыз. Біздің кешіміз тамам. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Кездесіп кеш ұнады деп ойлаймыз.